Да страшно, если нам за самим страшно, так за детей не страшно. Дети и школьники ездят, и маленькие ездят. Қаланың қақ ортасында екі автобус жанып, біреуінде өрт тұтанған. Тұрғындар бұл оқиғадан кейін қоғамдық көлікке отыруға жүрексінетіндерін айтады. Садишься автобус и боишься, доедешь до работы, не доедешь. Автобусқа отырғаннан кейін жұмысқа жете алам ба, жете алмайым ба деп қорқып отырасың. Микроавтобустарда болған соңғы оқиғалардан кейін шошып қалдық. Көліктер жүрген кезде дірілдеп салдырлайды, кенеттен тоқтай қалады. Автобуспен қатынау қорқынышты, жаның көзіңе көрінеді. Ешқандай жағдай жасалмаған, іші лық толы. Адамдар бірінің үстінде бірі отырады. Масқара. Друг на друге. Ужасно просто. Қала тұрғыны Константин Тимичев бұрын 5 жылда қоғамдық көлікте жүргізуші болыпты. Ол автобустар таңертең тиісті техникалық тексерістен өтпегендіктен өртеніп жатыр деп есептейді. Работал водителем, получается, 4,5 года. Жүргізуші болып 4,5 жыл, 5 жылға жақын жұмыс істедім. Автобустардың жағдайы мүлдем нашар. Доңғалақтары өзінен өзі қирап жатады. Себебі ол Қытайдың шығарған көліктері. Жүргізушілер техникалық тексеруден өтпейді. Келіп жайғана белгіленеді де кетіп қалады. Жолдама қағаздарын ала салады. Медициналық тексерістен де өтпейді. Мұның барлығы жайғана қағаз жүзінде жасалады. Якобы на бумага. Облыстық автокөлік одағының өкілі автобустардың жаңартылмағанына 10 жылдан асты дейді. Айтуынша жанып кеткен және тозған Қытай көліктері енді ресейдікіне ауыстырылады. Жүргізушілердің автобустарды арнайы тексерістен өткізбей жүргендері рас дейді. Кей жүргізушілер өз міндеттеріне жауапсыз қарайды. Бұл фактілер тексеріс барысында немесе жағдайды бақылап жүрген адамдардың шағымынан кейін анықталып отыр. Төтенше жағдай мамандары автобустардың жануына электросымдардың қысқа тұйықталуы себеп болғанын айтады. Зардап шеккендердің болмағанын хабарлайды. Облыстық автокөлік одағының өкілдерінің айтуынша қаладағы 300-ден астам қоғамдық көліктің жартысы тозған. Төтенше жағдай мамандары жыл басынан бері облыста 34 көлік өртенген, соның төртеуі қоғамдық автобус дейді. Нұргүл Әлина, Азамат Жанғатов, Азат Ньюс.